65 000 солтүстік қазақстандық 42 500 теңгенің қаржылай көмегін алған. Ал өтініш қалдырғандардың саны бұдан шамамен 2 есеге көп. Дегенмен елімізде әлі жәрдемақының кімге және қалай тағайындалатынын білмейтіндер бар. Бұл туралы Еңбек және әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов мәлімдеді. Көптің көкейіндегі 42 500-ден кімдер үмітті? Әріптесім Саят Ермек түсіндіріп береді. Мен жұмыс жасаған компанияда істедім, мекемеде істедім, жеке кәсіпкерлікпен айналыстым. Bir resmi salık dönemi, özüm bir tırışlık jasadım. Kazıkçılar aytkanda akşa tavu jürdüm. Kazır sol akşa tavu almay kaldım. Sebep tötünce jağdayga katıstı klient jok. Жұмыс орны болмай қалды деп. Яғни түтінші жағдайға байланысты табысынан айырылып қалғандар ғана көптің көкейіндегі 42500-ден үмітті. Министр Мырзаның айтып отырғаны да осы. Бірақ Бұқара сұрақ қоюдан, ал Біржан Нұрымбетов жауап беруден жалықпақ емес. Кім ала алады? Біріншіден, ол жалдамалы жұмыскер. Компанияда, мекемеде жұмыс істеп жүрген және сізді жұмыс берушіңіз ақысыз демалысқа жіберді. Төтенше жағдайда жағдайым жоқ деді де, сізге ақша төлейтін жағдайым жоқ деп сізді жіберді. Екінші жеке тұлғалар. Жеке кәсіпкер, ИП дейміз. Жеке практика, адвокат, нотариус, сот орындаушы, медиатор, репетитор, немесе жаңағы азаматтық құқықтық сипатта жұмыс істеп жүрген фрилансерлер, немесе өзінің жаңағы тіршілігін ИП ашпай бір ыңғай жиынтық төлемін ESP-ні төлеп жүрген азаматтар төтенше жағдайда. Сіздердің тіршілігіңіз, жеке кәсіпкерлігіңіз ресми. Сіздер бере аласыздар. Таксист болсын, даяшы болсын, әйтеуір бейресми нәпақа тауып жүріп, бірақ ісінен айырылғандар да манағы 42500-ді ала алады. Дегенмен ол үшін алдымен 2651 немесе 1325 теңгенің бірыңғай жиынтық төлемін аудару керек. Өтінішті Егов порталында немесе 42500.еңбек.кз сайтында қалдыруға болады. Тек сәл шыдамдылық танытқан жөн, өйткені қазір бұл ресурстарға түсіп жатқан жүктемөтім жоғары. Тағы бір вариант Telegram бот. Негізі өтініштер 3 күн ішінде қаралуы тиіс, алайда кей қазақстандық қаржылай көмекті апталап күтіп отырмыз деп шағымдануда. Министрдің сөзінше бұған себеп бар. Біраз кісілер өздерінің жаңа жеке сәйкестендіру нөмірлерін дұрыс көрсетпей жатыр. Ең дейміз. Ол дұрыс көрсетпесе ондай адам жоқ деген сөз. Сондықтан бұл қате бергендер бұны біз қайтаруға мәжбүрміз, оны тексеріп алуымыз керек. Және екіншісі есепшоттарды дұрыс көрсетпей жатсыздар. Есепшотты басқа адамдікін көрсетіп атсыздар. Немесе мүлдем атымен жоқ, жабылып кеткен, мысалы Наурыз банк деген банк бар, соның есепшоттарын көрсетіп атсыздар. Әрине ол шоттарға біз аудара алмаймыз. Басқа жұмыста, екінші жұмыста істеп жүрген, тұрақты жалақы алып жүрген, оның ішінде мемлекеттік қызметте де жүрген азаматтар өтініш беріп атқаны бар. Зейнетақы, жәрдемақы алып жүрген кісілер төтенше жағдайға дейін жұмыс істемеген, кейбір кісілер табыстары жоғалтпай қайта табыстары артып атқан кісілер бар. Осындай жағдайды да біз тексеріп сондай айқындалып атыр. Яғни мемлекетті алдап қаржылай көмекті қалтасына заңсыз басқысы келетіндер жоқ емес, тіпті оны қайтыс боп кеткен туысқанының атына рәсімдемек болғандар да бар. Мұның бәрін жауапты министрлік тексеруі тиіс, сондықтан жәрдемақы белгіленген уақыттан кешірек берілуі мүмкін, бірақ ерте ме кеш пе беріледі. Сандар түсілі түр болсақ, солтүстік Қазақстан облысында бүгінге дейін 116 мың адам өтініш түсірген, 65 мыңның шотына ақша аударылыпты. Саят Ермек, муниципалдық телеарна.